сүрбойдақ деген сөзден өзі де өзгелер де жауыр болған Алишер Каримов қалыңдығын көпшілікке көрсетті. Той болмай жатып-ақ көйлекті аруын жүрексінбей жұртқа таныстырт. Ұлан асыр той жасап, алайда жасырып әлек болып жатқан кейбір әріптестеріне қарағанда, бұл батыл қадам. Әзірге қалыңдық жайында толық ақпарат жоқ. Әр сұхбаты сайын көңілімнің айдынына қонатын, менің дағы бір аққуым бар шығар деп жиі айтатын Алишер. Сол аққуын тапты. Парақшасында өзі жариялаған фотосын жұрт пиар шығар деп сенбестік танытып жатыр. Бірақ жақын араласатын достары оның алдағы уақытта үйленетінін растады. Сүйе білген шыныменен бір бақыт. Неден қорқасың, кімнен қорқасың дегенде мен тек бір Алладан қорқам деп айтады. Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, не қалдайсың қорқа болмасаң. Сен қорқақсың деп, көпшіліктің намысын қайрап, сезімдерін мойындауға себепші болған Нұрболат Абдуллин қазір үлкен сұранысқа ие болып келеді. Енді ол еліміздің барлық өңірін ән сапармен аралайтын болды. Алғашқы қадамын Маңғаз Маңғыстаудан, аудандары мен ауылдарынан және облыс орталығында өтетін жеке концертінен бастайды. Одан бөлек жақында желіні шулатқан Ернар Айдар да ән қоржынын жаңалап сапарға аттанбақшы. Ол өзінің өнерде жүргеніне 5 жыл толғанын көрерменмен бірге тойлауды жөн санапты. Өміріндегі маңызды қадамды айтпаса да, өнеріндегі жаңалығымен бөлісуден таянып жатқан жоқ. Ақжайықтың бойында қайырымдылық бал өтеді. Шараның өтуіне алғашқы рет мұрындық болған Алпамыс Шаримов еді. Сол үрдісінен жаңылмай бұйылда белсенділік танытып жатыр. Алпамыс десе, Димаштың есімі қатар аталатынына құлағы үйренген. Олай болса, сүйінші сұрамай-ақ қояйық. Қатысушылардың тізімінде Димаш та бар. Одан бөлек Ренат Гайсин, Жанар Доғалова, Ерке Есмахан және тағы да басқалар бар. Айтпақшы, күнім сен сөнбеші клипіне түскен қос ғашық та сол балдың қадірлі қонақтары. Алпамыс ізгі сезімдерін аялаған жандардың құрметіне биылғы тақырыпты бар махаббат пен деп атапты. Билеттер 3 қыркүйектен бастап сатылымға шығады. 2 қазан күні Орал қаласында өтеді. Аталмыш балдан түскен қаржы толығымен қайырымдылыққа жұмсалады.